Ақыштың батыс Вирджиния штатында бірнеше күн бойы толасы жауған нөсер соңы су тасқынын аласып 23 адамның өмірін жалмады. Табиғи апаттан 100-ден астам үй қирап, 66 мың ғимарат жарықсыз қалған. Аймақтағы Эльквью қаласында сауда орталығына баратын көпірді су шайып кетіпті. Соның кесірінен 500-ға жуық адам нысан ішінде қамалып қалған. Қазір батыс Вирджиния штатында төтенше жағдай жарияланды.